Hey бәріңе сәлем достар, сендер менімен боласыздар. Бүгін біз не машина жуайын деп жатырмық. Мен қасымда Кристалл. Сәлем достар, менің атым Кристалл. Бүгін не біздің папамыздың машинасы кірді. Ол жұмыстан келіп шаршап келді. Ал біз оны қуанту үшін машинасын жуып тастаймыз. Мынаны қарасаңыздар, кір. Папа ұйықтап жатыр сізге. Мына кір, кір. Мынаның ішін қараңыз. Енді біз соның барлығын жуып тастайтын боламыз. Ендеше кет. Не бұл сүткен мәселе қой. Не бұны семен жасау дейді жоғанға. Достар, осыны көріп отқан адамдар тіркеліп кетіңдерші. Біз папамызды қуантамыз деп ойлаймын. Өзі басы істету керек қой. Достар, былай көріп отыра бермей, лайк басып подписаться етіп кетейікші. Біздің осы подпискамыз көп емес та. 11. Бұндайларды түсіргенімізді қаласаңыздар, өз әкелеріңе де осылай істесеңдер, әкелерің де өте қуанып кетеді. Былай әкелерің қуанта беріңдер. Біз де әкемізді қуантамыз. Кір болып кетті мынау. Достар, міне енді міне өзі бұлар қап-қара болып кетті ғой. Қап-қара. Мына машинаны қарасаңыздар. Достар, бұл видео тым ұзақ болып кетуі де мүмкін. Кейін қиыннан мынандайдың арасында шөп бар ма? Біздің папамыз қуанып кетсін деп осындайлар істеп отыр. Міне. Үстін сүртіп жатыр Кристалл. Бүкіл жерін тап-таза қылу керек қой. Орнына алып. Мынау мынаны қараңыздар, вообще кетпейді. Мына ұсақ нәрседен көріп тұрған шығарсыңдар. Бұны әрине істеп жатырмын. Біреуін бітсем әлі. Ана жақтарда да 4 орындық бар да. Енді бұны 1 сағатта істеп бола ма? Енді Кристалл істейтін болды, мен өзім басқа нәрсе істеймін. Сыртын сүртем. Или не бар әлі? Ішін сүрту керек, е? Болды, соларын сүртем. Ішін сүртіп бастайын. Болды, достар, ішін сүртемін деп шештім. Осындай іштері. Достар, мен мына қап-қара қылып қойдым. Негізі басына сендерге көрсетпеппін ғой, қандай екен. Қазір машинаның іштерін сүрту керек. Сүртіп бұны тап-таза қылу керек. Біздің уже 1 сағат уақытымыз кетті. Сағат қанша? Төрттен он төрт кетті. Енді біз оны сағат қаншаларда бітіреді екенбіз. Кетті. Мына сүрттім уже. Мына жағы сүрттім бітті. Тап-таза да. Тап-таза да. Енді мынандай қызылдарын сүрту керек. Қарасаңыздаршы, кір-кір. Мына біз әлі кристалл істеп жатыр. Өйткені бұның өзі қиын ғой. Міне. Әлі кетпеген, көрдіңіздер ма? Енді соның барын істеу керек. Бұл өте ұзақ деп ойлаймын. Осыны точно әкелер көру керек. Осы біз баламызды, бірақ әкемізді қуанту үшін машинасын жуып беріп жатыр. Лайк басып, подписаться етіп қояйықшы. Достар, міне, бағана жер көрсетейін, иә, кір-кір еді ғой, иә. Міне, қып-қызыл сүрттім. О, мына жақтар айғыз болып қалды ғой. Қайта бір сүрт жіберейік. Міне, достар, қып-қызыл болды, иә. Осылай әкеміз өте қатты қуанып кетсін. Міне, мұны да солай сүртіп қойдым. Бұл енді кетпейді, бұл краска. Ал мына да айғыз болыпты ғой. Міне, қып-қызыл. Енді лайк басып, подписаться етіп кетейік. Енді қараңыздар. Енді мынаның кірлігін көрсетейін. Міне, мынаны жаттап алыңыздар. Не деген кір. Десем кірлер. Міне, міне соны қып-қызыл қылмасам кетті. Мына жерді қарасаңыздар, не деген кір. Бұл жақтар онша кір емес екен, мына жақтарда. Мына сырты дегенде кір. Міне, тап-таза десем, мына жағы айғыз болып қалыпты. Мына. Ей. Әйтеуір тазаладым. Тазалап сүрттім. Қаншама сағат өтті дегенде, енді бір сағаттай өтті. Міне, мына жағы да тап-таза. Қашы. Міне. Енді осының барлығын сүртеміз. Сүртеміз деп біз ғой. Бітті. Мынаны енді құрғату керек та. Тряпканың суы жоқ. Сықтым қатты. Енді құрғатып жіберу керек. И машинаның ішіне саламын да, кейін болды. Сыртын ғана жусақ, машинаның түрін көргілер келетін шығар енді. Ол енді екінші бөлім. Ол үшін подписаться етіп, 10 подписка ма жинасам болды. Қазір өзімде неде 10 емес, енді 11 подпискам бар. Тағы да бір 10-дай жинасақ, екінші бөлім салам, осы түсіріп оны дайындап қоямын. Ішін полный көрсетіп шығамын. Осылай әкемізді қуанту керек. Осыны көріп отқан адамдар подписаться етіп лайк жинайықшы. Кейін екінші бөлім салсам, мен біздің әкеміз қалай қуанған, соның барлығын көресіздер. Оны түсіріп алдын ала дайындап қоямын да, сіздер подписаться етсеңіздер, оны ютубқа да салатын боламын. Оған дейін мен өзім ойындарым бар да, содан да ютуб түсіре беремін. Енді бұларды ішіне салам болды, машинаның ішіне. Барлық жағын істеп, енді мынаны багаж істесек болды ғой. Мінекей достар, барлық жері сүртіліп, барлық жері істелінді. Бүкіл жері, ішіндегі барлығын сүртіп шықтым. Ана аяғы да есігін қарасаңдаршы, қап-қара. Не деген, неден қашы. Міне, міне, міне. Қаншама істедік қой осының барлығы. Анан қарасаңыз, қара. Міне, мына багажды да істедік. Бағана ұсақ еді. Енді есіктерді жабайық. Енді міне, енді мына қараңыздар қаншалықты кірлігін. Бұны екінші бөлімде шығаратын боламын. Осыншама кір ғой, достар. Енді, достар, маған көп көп подписаться етіңдерші, көп не жазылым алайыншы, 30-дан ассыншы. Мен екінші бөлім түсіріп дайындап қоямын да, оны бірақ ютубқа салмаймын. И тағы оны көргілеріңіз келсе, осын подписаться етіп, комментарий жазып кетейік. А мен оны жіберемін, и ютубқа салғаннан кейін мен папам қалай қуанғанын көресіздер. Сол үшін подписаться етіп, көп жазылымдар жинайық. Осыншама кір машинаны екінші бөлімде тап-таза машина қылып шығаратын боламыз. Ендеше сау болыңдар. Аман. Сау болыңдар. Давайте.